Қайырлы күн баршаңызға, қымбатты барша бауырлар, достар, компания серіктестері және қонақтары. Мен бүгін өзімнің бізге жаңадан келе жатырған «Жаңғыру» және «Кемел Вит» деген өте тамаша, иммунитетті көтеретін, ағзаны паразиттерден тазалайтын, ағзаға пайдалы дәрумендердің барлығын беріп, біздің ағзамызды толтыратын, иммунитетімізді көтеріп, бізге көтеріңкі көңіл күй сыйлайтын, біздің компаниямызға «Жаңғыру» және «Кемел Вит» деген өте өте тамаша өнімдер келе жатыр. Енді айтуға менің сөзім жетпейді, өйткені біз пайдаландық. Бізге компания пробниктерін беріп жіберген болатын. Сол күніге екі мезгіл ғана пайдаланғанның өзінде мен өте тамаша нәтиже алдым. Өте құрамы бай, өзіміздің жерімізде өсіріліп жатырған, өзіміздің елімізде өндірілген тамаша пайдалы дәрумендерге бай, сол шөптерден жасалған өте мықты иммуномодулятор өнімдер. Пайдаланыңыздар, денсаулықтарыңызды қалыпқа келтіріңіздер, отбасы, бала шағаларыңыздың иммунитетін көтеріп, қазіргі мына жыл мезгілінің ауысып жатырған уақыты, иммунитетті көтеру керекпіз. Вирустың қатты жүріп жатырған мезгілдері. Сондықтан біздің қолымыздағы осындай мықты өнімдерді пайдаланыңыздар және де компанияның беріп тұрған керемет жеңілдігін пайдаланып, ағзамызды, денсаулығымызды таза, ағзамызды тазалап, денсаулығымызды дұрыстап, әрқашанда жарқырап күліп, бай қуатты, дәулетті өмір сүріңіздер. Мен сіздерді жақсы көремін.